амансыздар, ардақты ағайын. Біздің қашанда жедел жәрдем адам жанын ажалдан арашалап қалатын аса маңызды медициналық қызмет. Егер кенеттен басымыз ауырып, балтырымыз сыздайтын болса, бірден 103 номерін теріп, әрине осы кісілердің көмегіне жүгінеміз. Шипагер бағдарламасына арнайы келіп отырған Нұрлан және Тұрсын атты жедел жәрдем қызметкерлерімен студияда әңгіме өрбітетін боламыз. Ал қазір сауалнама. Денсаулығымыз сыр беріп қатты мазалай бастаса, бірден 103 номерін теріп жедел жәрдем шақырамыз. Бүгінгі таңда бұл қалыпты жағдай, бастысы дәрігерлер тез арада келіп қажетті жәрдемін берсе болғаны. Осы күнге дейін жедел жәрдем шақырып көрдіңіз бе? Жоқ, шақырған жоқпын. Иә. Қанша рет? Екі рет, осы жылы екі рет бала ауырғасын. Иә. Қанша рет шақырдыңыз ба? Білмеймін, 5-6 рет шақырған шақырдыңыз ба? Давление бірнісі болғанда шақырамыз, келіп тұрады жақсы. Білмеймін, 10-15 бала болғаннан кейін шақырамыз ғой. 2-3 рет. 2-3 рет, иә? Бір рет шақырдым. Бір рет шақырды ма? Кім ауырған кезде шақырдыңдар? Мен. Ауру мазалап жанға батқан кезде әр адам жедел жәрдемнің жылдам келіп көмектескенін қалайды. Сол сәтте бір минуттың өзі маңызды болатыны рас. Сондықтан жедел жәрдем қызметіне көңілі толмай, оларды ұзақ күтетінін айтып шағымданатын адамдар да бар. Жалпы ол кісілер неше минуттан кейін, неше уақыттан кейін келді, алғашқы қандай медициналық көмек көрсете алды? Бірінші рет шақырған кезде жедел түрде келді, бір 10-15 минуттың ішінде келді. Бір сағат болмай келеді олар. 7-8 минут қой. 10 минуттың ішінде келеді. Жедел жәрдем осы күнге дейін шақырып көрдіңіздер ма? Шақырып көргенбіз. Алғашқы қандай медициналық көмек көрсете алды олар? Су укол салды, сосын жақсы болдым. Менде басым ауырды. Өте қатты ауырды, бірақ өте тез келді. Дұрыс көмек көрсетті, басын тез арада жазылды. Жедел жәрдем қызметкерлерінің жұмысына қанағаттанасыз ба? Әрқалай. Әрқалай. Жасыңыз нешеде? 50-де. Қандай жап жассыз? Өзіңіз осы уақытқа дейін шақырдыңыздар ма жедел жәрдем? Жалпы неше рет? Жоқ, көп шақырған жоқпыз. When did you invite ambulance? When? We don't need ambulance. We feel healthy. Healthy? Yes. Варшава. Варшава. Yes. Варшавадан келген қонақтарымыз. Yeah. Айтар тілектеріңіз ақылатты жандарға бар болса, тыңдауға дайын. Жұмыстары өте қиын. Әрқашанда қасымызда болсын. Сіздер аман болсаңыздар, біз де аман боламыз. Жалпы адамдар ауырмасын. Жоқ, енді жалпы халық ауырмаса, олардың жұмысы болмайды. Жалпы халық ауырмаса, олардың жұмысы жеңіл дейді. Елімізде жедел жәрдем қызметінің жұмысы қалай жүруде? Адам өміріне жауапты болу қаншалықты қиын? Бүгінгі шипагерде осы және басқа да сұрақтарға арнайы мамандар жауап береді. Эфирде Шипагер телеэмханасы. Осы аптада отандық медицинада ереулі оқиға болды. Астанада ғасырда бір әрекетсе екі рет қана ұйымдастырылатын жаһандық конференция өтті. Медициналық санитарлық алғашқы көмек жөніндегі бұл конференцияда әлемнің 146 елінен медицина саласының басшылары мен білікті мамандары келді. Алқалы жиынның алғашқы күнінде Астана декларациясы қабылданды. Бұл құжат бізге не береді? Сондай-ақ біз бүгін квота, портал, стационарлық емханадағы жағдай туралы айтатын боламыз. Құрметті көрермен, редакторларымыз 75-71-71 телефон нөмірі бойынша сауалдарыңызды қабылдауға дайын, хабарласыңыздар. Ал енді қазір бағдарламаны бастамас бұрын сізге қояр сұрағым бар. Жалпы жедел жәрдем қызметінде күніне қанша қоңырау келіп түседі? Жедел жәрдемге күніне көбінесе 1500-2000 өзі түсіп отырады. 1500-2000 қоңырау. Соның ішінде 1500-дай өзі мына шығу жүреді, қаны консультация жүргізеді, немесе поликлиникаға жіберіледі қайта. 2000 сонда адамның 1500-ына расында кәдімгі орта есеппен алғанда кейде болады ғой, 2000-2000-ына да баратын кездер болады. Оның бәрі ауыр жағдайда емес екен ғой, яғни адамдар бірден сіздерге сеніп алған, бірден сіздерге хабарласады, иә, түсінікті. Ал енді студия көрермендерінен сұрайтын болсақ, жалпы адам қылмыс болған жерде не болмаса қандай да бір авария болса, сондай бір жағдайдың үстінен түсуі мүмкін ғой. Осындай жағдайда не істеу керек, қалай ойлайсыздар? Қандай ой пікірлеріңізбен бөлісе отырсаңыздар? Қандай да бір жағдайдың үстінен түссеңіздер, ауыр жағдайда адамды көрсеңіздер, алдымен не істеу керек, қалай ойлайсыздар? Алдымен жақындап жағдайын біліп, кейін жедел жәрдем шақыру керек деп ойлаймын. Аха, келіңіз, ортаға келсеңіз.
Келіңіз, келіңіз. Аха, микрофонды алып. Жақсы, қош келдіңіз студиямызға. Есіміңіз кім болады? Есімім Нұркерім. Нұркерім, өте жақсы. Сонымен қалай ойлайсыз? Не істеу керек осындай жағдайда болсаңыз? Егер жедел жағдай болып қалса, адамнан келіп бірінші жағдайын сұрап, кейіннен жедел жәрдем шақыру керек деп ойлаймын, егер денсаулығына байланысты болса. Аха. Ал енді жедел жәрдем қызметі келгенше мүмкін қандай да бір білесіз бе? Қан кетіп жатады, енді елестеттіңіз көз алдыңызға. Сонда бір өте ауыр жағдай болып жатады. Не істер едіңіз? Қалай? Не істеу керек деп ойлайсыз? Қанын тоқтатуға тырысу керек деп ойлаймын, егер қан кетіп жатса, жаңағы жүгіт жасап. Нақты ережесі ондай біле бермейсіз, жақсы. Қалай ойлайсыз? Яғни бірінші кезекте денсаулығын сұрап, бірінші соны сұрағаны дұрыс, енді дұрыс жағдай. Қан кету жағдайларына келетін болса, андай уақытша таңба дейді. Соны қысып, бұран, иә. Мысалы, бұранда қатты заттармен, мысалы, ремеймен қысып тартып, яғни өмір сақтап қалу үшін сондай жағдайларын алып. И бригада жедел жәрдем келгеннен кейін, яғни оны науқасты шығаруға неге де баса жағдайлар көмектесіп отқаны дұрыс. Яғни ең бастысы қанның көп кетпеуін өмірге керек жағдайларды аман сақтап қалу керек. Аха, түсінікті. Ал егер мысал үшін кейде болады, тыныс тарылып жатса қандай? Яғни тыныс тарылып жататын болса, болады, енді ана астматиктер бар, ана қобылмен ауыратындар бар. Яғни көбісі үйдегілер еш нәрсе жасамай күтіп отыратындар бар. Яғни үйде ингаляция деген нәрселер бар. Вот сондайларды алып қойып үйде демалғандар дұрыс, күнделікті уақытылы. Түсінікті. Жалпы көп жағдайда біз білеміз енді жедел жәрдем көмегіне инсульт, не болмаса қандай да бір инфаркт болған кезде көп хабарласады ғой енді. Ондай кезде жедел жәрдем келгенше не істеу керек? Ережесі бар ғой, адамды қозғауға болмайды деген сияқты. Яғни инсульт алып жатқан кісіде енді речь дейді, сөйлеуі бұзылады, жүруі бұзылады, қатып бас ауырады, қан қысымы жоғарылайды. Вот сол жағдайларда жедел жәрдем шақырған дұрыс. Не берді, әр уақыт адам өміріне маңызды. Неғұрлым тез келген жедел жәрдем, соғұрлым больницаға тез жеткізіледі, яғни өмір сақтап қалу, ертең инсульттен кейін парализовать ету деген жағдайлардан аман болады. Енді қайтып үйге қалпына келу керек, жаңағыдай қозғалмау керек, бірінші. Оны үйде ары бері жүргізбеу керек, жатқызу керек болды. Нұркерім, мысалы сенің де үйіңде енді үлкен кісілер бар шығар енді, иә? Ондай мындай жағдайда енді әрине сен біліп отырасың, енді әрине Құдай сақтасын, ауырмасын, аман есен болсын. Дегенмен әр адам менің ойымша жедел жәрдем қызметі келгенше қандай да бір ауыр жағдайдың үстінде болуы мүмкін. Мұндай қарапайым ережелерді білу керек деп ойлаймыз, иә? Сонымен қатар сіз жаңа айттыңыз, тырысып қалған кезде қандай бір судорога деп айтамыз. Судорога дейді, яғни тырысып қалуларында, яғни болып жатқанда естен танып жатады. Ол кісілерді шалқасынан емес, или оң қырына, не сол қырына жатқызып, и аузына қарай бүйтіп тілін сақтап қаламын деп онда кірудің қажеті жоқ. Яғни ет бетінен жатқызуға болмайды, қырынан жатқызу. Иә, қырынан жатқызу керек. Ол тіл шыға кетпейді, арқасымен жатқаннан өзі тынысын жоқ болады. Сол үшін тынысы тарылмасын деп или оң қырына, или сол қырына жатқызу керек ол кісіні. Жақсы, рахмет, рахмет. Нұркерім, сен енді осы уақытқа дейін бір болды ма жағдай басында? Алғашқы қызмет көрсетіп, не болмаса бір көмектесу болды ма жағдай өміріңде? Иә, менде группаласым осы астмамен ауырады кішкене. Ол кісі тұншыққан кезде оның өзінің ингалятор бар. Біз оны сумкасынан алып көмектесіп, бірден көмектесесіздер, иә? Бірден көмектесеміз, аудиторияға ауа беруге тырысамыз. Сондай жұмыс жағдайлар болып тұрған. Жақсы. Көп рахмет, құрметті көрермен. Қошемет көрсетейік. Міне, бүгінгі күннің нағыз батыры деп айтуға болады. Көп рахмет, Нұркерім, ортаңызға шақырып салайық. Құрбысын жаңағындай қандай да бір ауыр жағдайдан құтқарып қалған екен, иә? Ал енді мына жақта біз көріп тұрмыз жедел жәрдем қызметі. Нұрлан мырза, сіз енді қандай жағдай біздің студиямызда, иә? Не болып жатыр бұл кісіге, пациент? Науқасты қарадық. Науқастың қан қысымы қалыпты, 110-70. Оттегі қанығуы, қанда кислородтың мөлшері өте қалыпты, 99, жүрек соғуы да 61. Өте қалыпты. Науқас қазір науқас бізде мазалап тұр. Бұл кісінің ішіндегі ауырсынуы, яғни оң жақ мықын бөлімі, мықын аймағындағы ауырсынуы. Мұндай жағдайда жедел жәрдем бригадасы міндетті түрде ауруханаға алып барамыз. Себебі оң жағындағы мықын бөлігіндегі ауырсыну бұл көбінде жедел аппендицит симптомы болып табылады. Мұндай жағдайда міндетті түрде ауруханаға барып УЗИ жасау, анализ тапсыру, хирургтың көрігінен өту міндетті болып табылады. Басқа жағынан неврологический немесе қан қысымы жағынан барлығы қалыпты. Түсінікті. Ал енді сізді өзіңіз әңгімеге тартсақ, енді ер мүмкіндік болса жағдайыңыз бар ма? Қазір қалай жағдайыңыз? Аха. Тұра аласыз ба өзіңіз қалай? Мүмкіндігіңіз бар ма? Тұра аламыз. Аха, келіңіз отырайық. Аха. Қалай жағдайыңыз? Жаңа айтып отыр, сіздің жаңағындай, иә, есіміңіз кім болады? Есімім Камила, сәлеметсіздер ме? Менде қазір оң жақ ішім жағым ауырады өзі. Бұрындары да айтқан,
кішкене хронический аппендицит деп. Созылмалы. Иә, созылмалы аппендицит. Бірақ енді өзіңіз қаралған жоқсыз? Жоқ, әлі қаралған. Ол ауырғанда кішкене шыдап жүре беремін. Бәрімізге тән қасиет, кішкене ауырса жаңағыдай шыдап жүре береміз, иә. Әбден жаңағыдай жанымыз мұрнымыздың ұшына келген кезде біз жедел жәрдем шақыра бастаймыз, иә. Көп рахмет. Ал енді аман есен болыңыздар, тезірек жазылыңыз, ауруханаға апарам деп отырсыз ғой, иә. Көп рахмет, сіздерге үлкен рахмет айтамыз. Арнайы шипагер бағдарламасына келіп отырғандарыңыз үшін сіздерді біз шығарып салайық. Жаңа пациенттеріңізбен бірге ауруханаға барасыздар. Сәттілік тілейміз енді, бәрі жақсы болсын. Жақсы аяқталсын. Рахмет сізге. Рахмет. Енді Квота портал стационарлық ем, емханадағы жағдай туралы сұрақтарға жауап алу үшін біз ортаға Республикалық денсаулық сақтау орталығының директоры Айнұр 90 қызын шақырайық. Сәлеметсіз ба? Қош келдіңіз, келіңіз, мына жаққа келіңіз. Міне, Айнұр 90 қызы Айыпханова мырза, ханым, кешіріңіз. Осы жақында ғана Алматыда үлкен жаһандық конференция болып өтті. Астана декларациясы қабылданды. Ал Астанада өтті, кешірім сұраймын. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына мүше 200-ден мемлекеттің, иә, өкілдері бәрі қатысқан үлкен бір отырыс, бірнеше отырыс болған екен. Астана декларациясының жаңа мазмұны бойынша жұмыс істеген екен. Сол отырыстың төрайымы бұл кісі саналады. Сондықтан енді айта кетсеңіз, жалпы бұл Алматы декларациясының жаңында 40 жылдығына арналған конференция болды. Қалай өтті енді, көңілдеріңіз тола ма бәрі? Иә, шынымен де 1978 жылы осы сол кездегі Қазақ СССР Республикасының, яғни не, жалпы Совет үкіметі елінің жерінде өткен Алматы қаласында қабылданған атақты да әйгілі Алматы декларациясына 40 жыл толды деп осы үлкен шараны Астанада өткіздік. Бұл бірақ Қазақстанның өзіне керек шара болған жоқ, бұл дүние жүзіне керек шара болды. Себебі әртүрлі, мысалы, саяси жағдайға, экономикалық біркелкі кеместікке қарамастан 40 жыл бұрын барлық мемлекеттің өкілдері, денсаулық сақтау министрлері бір шешімге келді. Ол шешім адамның туғаннан қартайғанына шейін ең негізгі медициналық көмекті көрсететін, ол алғашқы медициналық көмек болып саналатын жүйені бәрі растады. Енді 40 жылда әлем қандай жаңа бір белестерге жетті, қандай жаңа қиындықтар туындады, соны қорытындылаймыз. Және одан ары 21-ші ғасырда осы медицина жүйесінің қалай дамитынын анықтаймыз деген мақсатпен тағы да осы 1200 шетел делегаты Астанада жиналды. Жалпы Қазақстанның тарихында бұл ең үлкен халықаралық шара болып табылды деген. Рахмет, дәл жаңа сіз айтқан конференцияда біз де болған едік. Ал енді құрметті көрермен, қазір сол конференциядан сюжетке назар аударайық. Осыдан 40 жыл бұрын дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Алматыда жиын өткізіп, әлемге бәріне тең денсаулық деген ұран тастаған еді. Өйткені 1970-ші жылдары дәрігерлер қауымы аурудың алдын алу емес, ауырған адамды емдеумен айналысқан. Ал 1978 жылы 20-шы ғасырдың ұлы хартиясы атанған Алматы декларациясы қабылданып, тұңғыш рет дүниежүзілік денсаулық сақтау саласына алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету қызметі енгізілді. Емхана институты пайда болды. Мақсаттарға жетуде бір екі көрініс болу керек. Балалардың өлімі аз болу, азайу керек. Мақсат болып қойылған. Здоровье для всех деген, барлықтарыңыз денсаулық деген. Сол мәселе толығынан жетті, балалар өлімдері азайды, адамдардың денсаулығы анағұрлым деңгейі көтеріліп жақсарды. Сондықтан да конференцияның алға қойған мақсаты жан-жағынан орындалды деп есептеймін. Бұрын соңды дамушы елдерде науқас ауруын асқындырып алғанша жүре беретін. Соның салдарынан ерте қайтыс болу, бала өлімі жоғары еді. Өйткені аурухананың алғашқы сатысын анықтайтын, дер кезінде ем қолданатын медициналық қызмет дами қоймаған болатын. Бұл мәселені дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен Біріккен ұлттар ұйымының балалар қоры бірлесіп, халықаралық деңгейде көтергеннен кейін дәрігерлер енді жалпы адам денсаулығын сақтаумен айналысты. Адамдардың барлығын дерлік тексеріп, бойында қандай да бір аурудың бар жоғын анықтады. Бұл алғашқы медициналық санитарлық көмек деп аталды. Алматы декларациясының денсаулық сақтау ұйымына қосқан үлесі мол. Бүкіл әлемде 40 жыл ішінде денсаулық сақтау саласы қарқынмен дамыды. Жалпы адамдардың орташа өмір сүру жасы 7 жасқа дейін ұзарды. Алғашқы медициналық санитарлық көмекті енгізгеннен кейін ауруға қарсы күресте мемлекеттік шығын азайды.
Аталған құжат 10 түрлі мәселені қамтыды. Айта кетсек, денсаулық жағдайын анықтау, бай мен кедей деп бөлмейтін теңдік, әлеуметтік экономикалық проблема және адам құқығы, денсаулықты сақтаудағы мемлекет рөлі, алғашқы медициналық санитарлық көмек және оның түрлері. Яғни, кез келген қоғамда әр адамның дені сау өмір сүруі басты назарға алынды. Құрметті көрермен, эфирде Шипагертелі емханасы. Жалпы медициналық қызметті ұйымдастыруға қатысты квота, стационарлық ем тағы басқа сұрақтарыңыз болса, біздің тікелей эфирге хабарлассаңыздар болады. Ал енді біз бүгін еліміздегі үлкен тарихи оқиға, мынау Алматы декларациясын қабылданғанына 40 жыл толды биыл, иә? Соған тоқталсақ, жалпы осы Алматы декларациясы о бастағы өз міндетін орындай алды ма? Әрине, 40 жыл ішінде осы декларацияны орындаған көптеген мемлекеттер бар. Соның арқасында миллиондаған адамның өмірлері сақталып қалды деп халықаралық сарапшылар тамамдады. Сондай тұжырымға келді. Себебі бұрын медицинаны дамытқанда ең бірінші ауруханадан бастайтын, ауруханаларды салатын, ауруханаларды жабдықтайтын. Ал ауруханадан бұрын адам ең бірінші жаңағы медицинамен контакты дейді ғой, байланысы, ол емхана негізінде. Сол емханаларды күшейтуге үлкен ықпалын тигізді осы Алматы декларациясы. Яғни бұрын соңды жаңа ауруға қарсы күресетін, бірақ оның алдын алмайтын, иә, ондай институт мүлдем жоқ болатын, иә. Жақсы. Ал енді айта кетесіз бе, жаңа халықаралық сарапшыларға тағы да сүйенетін болсақ, оған дейін 1978 жылға дейін қандай болды жалпы адамның халықтың денсаулығы, қандай болды? Ешқандай біркелкі жүйе болған жоқ. Әрбір ел өз бетінше дамытты өзінің жүйесін білгенінше. Ал жалпы бірге отырып бір шешімге келіп осы денсаулық сақтау жүйемізді осылай дамытайық, ең алғашқы жүйені, жаңағы алғашқы көмекті да күшейтейік деген шешімге бірінші рет 78 жылы келді. Сондықтан ол өте маңызды, атақты декларация. Ол тіпті бүкіл дүниежүзінің елдерінің медициналық университеттеріндегі оқулықтардың ішіне енген. Мысалы, ақш-та медициналық студенттер міндетті түрде сабақ оқығанда осыны оқиды. Алғашқы медициналық көмекті ең бірінші айқындаған және оны қалай дамыту керек деп жазған ол осы Алматы декларациясы. Тіпті кейбір шетелдік адамдар ойлайды, Алматы деген сөз ол қаланың аты емес, ол латын сөз деп ойлайтын адамдар бар екен. Медициналық термин деп ойлапты, да. Сондықтан ол өте атақты. Бірақ 40 жылда заман өзгерді. Қазақтың мақалы айтады, 50 жылда ел жаңа. Осы 40 жылда шынымен де осы адамзат өзінің ауруларымен күресетін жұмысы да өзгерді. Бұрын мысалы көбінесе ана мен бала өлімімен күресіп, көбінесе инфекциялық аурумен күрессе, 21-ші ғасырда көбінесе созылмалы бүкіл адамның өмір бойы ағзасына тән хроник созылмалы аурумен күресіп жатырмыз. Қант диабеті, жоғарғы қан қысымы деген сияқты. 40 жыл бұрын мысалы олар үлкен бір проблема сияқты көрінбепті. Ал қазір ол біз үшін үлкен бір мәселелерді туындайды. Экологияның ластануы 40 жылда одан әрі өршіді. Сондықтан осы Алматы декларациясының маңыздығын төмендетпей, жаңа 21-ші ғасырда осы денсаулық сақтауды қалай дамытамыз деген мақсатпен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мүше мемлекеттері Астанада жаңа Астана декларациясын қабылдады. Жаңа сіз айтып отырсыз, Алматы декларациясы тіпті жаңағындай барлық ақш университеттерінде оқулыққа енгізген деп, барлық дүние жүзінде үлкен денсаулық сақтау жүйесін үлкен өзгеріс енгізді, иә. Дәл сол кезде енді бізде жаңағындай денсаулық сақтау министрі болған Төрегел, академик Төрегелді Шарманов мырзаның да еңбегі зор екенін атап өту керек деп. Ол кісі өзі осы конференцияға қатысты, шетелден келген жастар ең бірінші сол Төрегелді Шарманов атамыздың қасында фотоға түсуге үйір болды. Себебі біз айтады ғой, қолда бар алтынды кейде қадірлемейміз. Ал шетелден келген қонақтар бізден де артық қадір тұтып жатыр. Халықаралық спикерлер де жаңа айтып жатыр сол кезде, көп рахмет айтып жатыр. Қазір енді біздің бағдарлама тікелей эфирде, телефон қабылдайық. Алло, сәлеметсіз ба? Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Алло. Алло, сәлеметсіз ба? Есіміңіз кім? Қайдан хабарласып тұрсыз? Біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз ба? Есімім Алмаш, Атырау қаласынан хабарласып тұрмын. Өте жақсы. Жаңа ғана қостым, үлгергенше деп сұраққан едім. Менің сұрағым, июнь айында мен қызыммен Алматы қаласына квота бойынша барған едім. Иә? Қандай? Бірақта бұрын қалғанда квотам бұл жол ақысына қатысты байланысты енді, бірақта бұрын айтты, барасында деп, сол кезде билет болмаған, сол кезде жай пойызға болмаған. Мен сосын ана қымбат тальго пойыздарына билет алған болатынмын. Бірақ та енді осы уақытқа дейін тек маған ақша қайтарылмады сол общий
жалғыз өзіме 40 мың теңге, например, қайтарылмады. Жай пойыздың ақшасы қайтарылады дейді. Негізі емді өзіңіз алдыңыз ғой, иә? Квота бойынша сіз жаңаға медициналық көмекті алдыңыз, иә? Стационарлы емді алдыңыз ғой? Стационар емін алдым, неден? Алматыдан. Иә, енді? Жол ақысын өтемеді деп отырсыз, иә? Жол ақысы өтелмеді, сонда сіз сияқты. Енді не істеу керек деп отырсыз, иә? Жақсы. Рахмет, рахмет сауалыңызға. Енді осыған жауап бере аласыз ба? Негізі Қазақстанда осы тегін медициналық көмекті біз бірінші, екінші, үшінші барлық деңгейде халыққа қызметін қамтамасыз етілеміз. Алайда ол тегін медициналық көмек тек қана медициналық көмекті ғана қамтиды. Ол ауруханаға қалай адам жетеді, өкінішке орай ол қамтылмаған. Алайда жергілікті органдар бар. Мысалы осы жаңа Астана декларациясында мынандай сөздер бар. Адамның бай кедейлігіне қарамас ауылда тұрсын ба, қалада тұрсын ба, немесе ата-анасы жоқ жетім балама, яғни адамның кейбір сондай сезімтал категорияға түсетін қиын жағдайлар болады. Сол сезімтал қиын жағдайдағы адамдар үшін қосымша әлеуметтік көмекті мемлекеттер қамтамасыз ету керек деген сөздер бар жаңа Астана декларациясында. Сондықтан да біз ол енді жергілікті басқару органдарына да байланысты, мысалы әрбір облыстың өзінің әкімшілігі бар. Бұл енді медициналық емес, бұл әлеуметтік сұрақ деп табуға болады. Сондықтан егер шынмен де мысалы көпбалалы отбасы болса, немесе сондай басқа да себеппен әлеуметтік жағдай қиын отбасы болса, ол жергілікті органға хабарласу керек. Және де бізде қазір тек қана мысалы мемлекеттің мойнында ғана емес, көптеген өзіміздің қайраткер бизнесмендер қосымша көмектер көрсетіп жатыр халыққа. Ол өте жақсы үрдіс. Сондықтан сондай қосымша көмек көздерін табу керек, іздеу керек. Мен ойлаймын, бұл әлеуметтік сұрақ деп. Жақсы, көп рахмет. Қазір тағы да хабарласқан көрермен бар екен, біз кезек берейік. Алло, сәлеметсіз ба? Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Алло. Алло, сәлеметсіз ба? Есіміңіз? Сәлеметсіз ба? Бұл Орал қаласынан енді Сәуле деген. Өте жақсы. Мен енді негізі давлениемен көп жылдан бері жаңағы есепте тұрған адам едім. Осы соңғы бір жылдан бері мен диагноз стационар дегенді ем ала алмай жүрмін, сол дұрыс па дұрыс емес пе білейін деп едім. Жасым 62-де. Сіз жергілікті емханаға жаңағыдай қаралдыңыз ба осындай жаңағы? Жоқ, мен учетта тұрмын, сонда қаралып тұрамын постоянно. Енді сауалыңыз, олар дұрыс ем көрсетпей ма, қызмет көрсетпей ма? Ем болмағанда дневной стационарда мен постоянно алуым керек деп айтылады. Бірақ жолдама бермейді, ешқайда жібермейді. Бір жылға жақындап қалды. Жібермейді сізге, жолдама бермей отыр, иә? Иә, не жоқ, дәрі жоқ, жаңағы кісі көп деген сияқты бір сылтаулар айтылады. Сол дұрыс па, дұрыс емес пе білейін деп едім. Түсінікті, көп рахмет. Бұл адамның нақты жағдайына байланысты. Негізі Қазақстанның бір проблемасы, біз шамадан тыс ауруханаға жатуды жақсы көреміз. Жалпы ауруханада жатып система алса, бір керемет, ғажайып, бір жақсылық болатын сияқты күтім, сондай сенім бар. Соған сенеміз, иә. Ал шын мәнінде нақты медицинаға сүйенсек, созылмалы аурулар жатқызғаннан кейде онша пайда жоқ. Тек қана күрт төмендеген жағдайы нақты сондай бір көрсеткіштер бар. Сондай көрсеткіштерге егер болса ғана ауруханаға жату керек. Алайда шынымен де үкімет осы созылмалы аурулар, оның ішінде жаңағы қан қысымы жоғары ауру болғанда тегін дәрімен қамтамасыз ету бізде тиіс. Сондықтан емханадан ол міндетті түрде өзінің дәрігерінде, жалпы практика дәрігерінде қазір жаңа бір бағдарлама бар. Орысша ПУЗ дейді, программа управления заболеваниями, қазақша ауруды басқару бағдарламасы. Оның түпкі негізі ол ауруды асқындырмай, жиі уақытында амбулаторлы түрде, яғни емханада қаралу. Ол жатып-жатып емделмей, дәрін алмай кенеттен ауруханаға түсу емес, оны болдырмау, яғни адамның өмірі күнделікті сапалы болу. Қандай да бір ауыр жағдайдың алдын алу, иә? Алдын алу. Ол бағдарлама әлі жаңа болғандықтан барлық облыста, барлық ауруханаларда енгізілмеген. Біз қазір қарқынды оқыту жүргізіп жатырмыз. Бүкіл республикамыздың емханаларындағы жалпы практика дәрігерін осы жаңа емдеу тәсілімен, осы аурулардың осы жағдайын басқарудың жаңа тәсілдерін үйретіп жатырмыз. Соның осы ретте біз тоқтала кетсек, иә, жаңағындай бізде енді емхана, елбасы да әрдайым жолдауында айтады, әр отырыста айтады, бізде емхана яғни бірінші медициналық жаңағыдай санитарлық
көмекті біз дамытуымыз керек дейді. Осы ретте бұл адамдардың өмір сүру сапасы өзгеріп келе ме? Орташа өмір сүру жасы қалай бізде? Менің есімде бұрын 60 жас десе кәдімгі көз алдымызға үлкен бір қария елестейтін, иә? Қазір енді ата-аналарымыз 60 жаста кәдімгідей көзімізге жас болып көрінеді. Қалай ойлайсыз? Шынымен де адамзат қазір осы бүкіл дүние жүзінде денсаулық сақтау қандай болса да жалпы адамның өмір сүру ұзақтығы артып барады. Қазақстанда қазір 72-ге жетті 2017-де жалпы қазақстандық 72 жасқа дейін өмір сүреді. Алайда өкінішке орай оның ішінде еркектердің өмір сүру жасы қысқа 68 ғана жас, ал әйелдердікі 76 жас. Бізде сондай үлкен арақашықтық бар. Себебі еркектер көбінесе емханаға бармайды. Олар жұмысымен өзінің уақытын жұмсап емханаға емделуіне уақыты болмай ма білмеймін, бірақ статистика бойынша бізде емханаларға көбінесе әйелдер қаралады, еркектер сирек қаралады. Және де тағы бір өкінішке орай факт, 15 жастан 30 жасқа арасындағы жастарымыздың өлу себебінің ең бірінші себебі ол жол апаты немесе суицидтар. Яғни травмалар, жол апаттары және суицидтар, ол үлкен проблема. Ол тіпті денсаулық сақтау дәрігерге байланысты емес, ол жолдың жақсы болуы және де жол бойындағы өзінің әрекеті. Бұл ретте біз тек қана денсаулық сақтау деп қарай алмаймыз, бұл үлкен жаңағыдай инфрақұрылымды қамтамасыз ету үлкен бір сала, иә? Осы Астана декларациясында жазылған денсаулық сақтауды тек қана денсаулық министрі жасамау керек, оны барлық министрліктер бірге жасау керек. Яғни мультисекторалдық деген сөз бар. Мультисекторалдық дегеніміз мысалы ішкі істер министрлігі жаңағы жолға жауап береді, полиция қызметкерлері, мектептегі білім беру саласы, мектептегі оқушыларымыз қандай тамақ жейді, газды, зиянды кола іше ма, жоқ әлде пайдалы су іше ма деген сияқты, мысалы білім беру жүйесінен балалардың денсаулығы әсер болады. Жан жақты етіп қарауымыз керек. Сондықтан Астана декларацияның ерекшелігі ол денсаулықты жалпы комплексті қарау және тек қана бір дәрігердің мойнында ғана емес, ол өзіміздің қолымызда, яғни адам ретінде. Осы ретте біз айта кетейік, құрметті студия көрермендері, алдарыңызда республикалық денсаулық сақтау орталығының директоры келіп отыр. Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі деп айтуға болады. Сондықтан қандай да бір сауалдарыңыз болса, иә, медициналық жалпы жүйеге қатысты қойып алсаңыздар болады. Аха. Иә, апа, сұраңыз. Мына қазір мына дамушы елдерде медициналық қызмет көрсету енді жақсы жолға қойылды деп толық айта алмаймыз. Кенже қалып отырғаны рас. Yeah. Біздің елімізде де мына медициналық қызмет көрсету, оны ұйымдастыру, сосын аурулар өз уақытында қаралмауы, yeah. сол аурулар қаралған аурулардың диагнозы дейміз ғой жаңағы, қандай ауру екенін анық қоя білмеуі, яғни әр врач бір ауруға әртүрлі диагноз қояды. Ол шын. Осыған сіз не дейсіз? Көп рахмет. Шынымен де қазіргі осы үш ұйым, жаңағы денсаулық сақтау ұйымы, дүниежүзілік және дүниежүзі банкі және ОСР деген жаңағы дамыған мемлекеттер ұйымы бірлесе осы мамыр айында жаңа бір өзінің үлкен еңбегін шығарды. Ол еңбектің аты денсаулық сақтауының сапасы төмен деген тақырыпта, жаңағы медициналық қызметтің сапасын қалай жоғарылата аламыз дүниежүзінде. Бұл тек қана Қазақстанға арналған есеп емес, бүкіл дүниежүзі мемлекеттеріне. Осы кітапты оқысаңыз, жазылған дамушы мемлекеттерде, яғни дамыған емес әлі дамып келе жатқан мемлекеттерде 75%-ға дейін диагноздар қате қойылады, 30%-ға дейін ауруларды дұрыс емес емдейді. Ол ненің себебінен? Осы кітапта жазылған 5 нәрсені түзеу керек. Абай атамыз айтқанда 5 нәрсеге ғашық бол, асық бол дегендей. Біріншісі адами ресурстар, кадрлер, яғни дәрігерлерді, медбикелерді дұрыс сапалы дайындау керек. Онда да проблема болса, жаңағы ертеңгі күні медициналық қызмет сапасы төмен болады, дұрыстап дайындамасақ. Екіншісі ол медициналық ұйымдардың өздері. Медициналық ұйымдардағы ұйымдастыру жұмысын жақсарту керек. Бізде проблема бар, мысалы бір емханаға барсаң, одан кейін ауруханаға бару проблема, арасы байланысы жоқ сияқты. Одан кейін ары қарай сөйтіп координацияның төмен болуы, жаңағы медициналық қызметкер ұйымдар. Үшіншісі ол жаңағы ресурстар деп айтады, дәрі-дәр
дәрмектер, медициналық жабдықтар, құралдар. Егер дәрігердің алтын басы ақылды болса да, дәрісі жоқ болса, ол емнің сапасы болмайды. Яғни дәрі-дәрмектер, құралдар, жабдықтар, мысалы қан препараттары деген сияқты ресурстар. Төртіншісі ол информациялық жүйелер. Оған біз мән бермейміз кейде. Ойлаймыз, мысалы адамның ем алғанын жазамыз ғой. Медициналық кәдімгідей құжаттар бар. Қазір құжаттарды электрондық түрге ауыстырып жатырмыз. Сөйтсе ем сапасының жоғары болу үшін осы да өте маңызды екен. Мысалы өтірік болмау керек. Адамның шынымен алған емі мен қағазы бірдей болу керек. Ал бізде кейде болады әртүрлі себепке байланысты. Жаңағы документация дұрыс болмауы үлкен проблемаға келеді. Ал бесіншісі ол қаржыландыру. Медициналық қызмет үшін қаржыны қаншалықты бөлеміз, жеткілікті бөлеміз бе? Оған да көп байланысты. Мысалы бізде Қазақстанда біз тегін медициналық көмекке 1 триллион теңге жұмсалады мемлекеттен. Ал ол тек қана 3-2 бөлікті ғана қамтиды. Ішкі жалпы өнімнің қанша? 2? Тек қана 1.9% мемлекеттік мемлекеттен бөлінеді. Осы ретте біз айта кетейік, біз енді алдын ала жарнамаладық қой бір апта бұрын, иә, біздің осындай эфирде осындай тақырыпқа тоқталамыз деген сияқты. Сол кезде көп мәселе туындады. Жалпы мынау ел арасында өте көп хабарландыру көреміз. Шетелде жаңа ем алайық, ақша сұрап жатыр, жинай алмай жатырмыз, тағы басқа деген сияқты, иә. Осы ретте мемлекеттен жалпы квота бөлінбей ме бұл ауруларға? Осы жаңағы біздің халықаралық квота байланысты ем сапасының төмендігінен халықтың біздің жүйеге деген сенімсіздігі бар. Сол сенімсіздігінің себебінен кейбір өзіміздің отандастар емді өзіміздің елде емес, тіпті ол біздің елде тегін берілсе де, одан бас тартып шетелге баруға ұмтылады. Шетелге бару үшін ол 10 есе, 20 есе қымбат, көп ақша жинайды. Тіпті ол емнің ертең шипасы болмаса да, ертең сондай үлкен кедейшілікке ұшырап жатқан қарапайым семьялар бар. А мен сізге айтайыншы, тек қана 8 диагноз бойынша бізде Қазақстанда ем көрсетілмейді. Сол ең қиын, бізде әлі қолы жетімділігі жоқ деген 8 диагноз бойынша шетелге жібереміз. Халықаралық квота бар. Ол қандай аурулар? Ол мысалы гамма-нож деген, мысалы кейбір онкологиялық ісіктердің, немесе кератопротезирование дейді, адамның көздің сыртқы қабығының протезін. Ол өте сондай сирек. Жалпы осы аурулардың тізімін біз қайдан ала аламыз? Көрерменге айта кетсек, халықаралық квота алу үшін біз қайдан аламыз? Сол қазір айтып өтейін, бізде Қазақстанда 9600 диагнозды өзіміз емдейміз, еліміздің ішінде 9600-ін өзіміз емдейміз, 8-ін ғана шетелге жібереміз. Сол ашық ақпарат University Medical Center деген Астанадағы бұрынғы холдинг веб-сайтында бар. Егер мысалы шетелдегі ем Қазақстан, Астана деп мысалы Google-дан жіберсеңіз, таба аласыз. Сол тізім қалай құжат тапсыру керек, бәрі жазылған. Көп рахмет, Айнұр ханым. Біздің бағдарлама енді тікелей эфирде, уақыт өте тығыз. Әлі бұл енді үлкен сала болғандықтан, әрине айналдырған 45 минуттың ішінде қамту мүмкін емес. Жалпы емхана медициналық жүйеге қатысты, стационарлық ем, квотаға қатысты сұрақтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Ал қазір алғашқы медициналық көмек ұлттық қауымдастығының мүшесі Жазира Жұмабек қызын біз ортаға шақырайық. Және қасында медбикесі бар екен, шақырсақ. Саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Ал енді сіз мына жаққа шақырайық. Біздің студиямызға арнайы келіп отырған көрермендеріміз бар. Мүмкін болса келіп, жаңағындай біріншілік, я бір тексеруден өткізсеңіздер. Келіңіз апа, саламатсыз ба. Біздің шипагер бағдарламасының тұрақты көрермені бұл кісі. Келіңіз. Аха, отырыңыз мына жаққа. Отырасыз. Мына жаққа отырыңыз. Қошына жіп отырыңыз. Аха, отырыңыз. Аха, жалпы. Жазира ханым, енді біз алдымен сұрақты мынадан басталсақ, жалпы жаңа айтып жатырмыз, халықаралық квота, тағы басқа. Осы елімізде де квота алуда бұл үлкен проблема. Бұрын квота мәселесі көптің жанын қинайтын, енді қазір портал деген пайда болды. Мына бірыңғай денсаулық сақтау жүйесі енгізілгелі бері портал пайда болды. Бұл нақты медициналық көмекке жүгінетін халықтың жағдайын жеңілдетті ма, жоқ па? Алдымен біз көрерменнен сұрайық. Алдымен біз не істеу керек? Мысалы үшін сіздің аумақ бойынша алдымен не істеу керек екен медициналық, сіздер таблицадан көрсетсеңіздер. Аха. Дұрыс, бірінші емханаға тіркелу. Иә. Қазір бізде әрбір азамат емханаға тіркелетін мүмкіндігі бар. Ол жерде бізде жаңағы тұрғылықты мекенжайын сұрамайды, тек қай жерде тұрып жатыр, сол жеткілікті және жеке куәлігі болса. Емханаға тіркелген соң бөлімше анықталады, бөлімшеде учаскелік жаңағы бөлімшелік дәрігер, я жиялық дәрігерге қаралады. Сол дәрігерден амбулаториялық картадан жаңағы көшірмесін алады, выписка дейміз ғой. Иә. Сол выпискамен сосын жолдама алып. Жолдама алады, иә, мына жақта біз арнайы таблица көрсетіп отыр. Иә, емхана барады, жолдама алады. Жолдамада
мүмкін жаңағы минималды көлем болуы мүмкін, лабораториялық зерттеулер, функционалдық зерттеулер. Содан өтіп, науқас адам өзінің жаңағы түсетін республикалық деңгейде, я болсын басқа да ауруханалардағы бас мамандардан. Кешірім өтінемін, менің түсінуімше, сіздің дауысыңызды тағы. Бізге микрофон бересіздер ма, мүмкін болса, кешірім сұраймын. Микрофон берсеңіздер. Келіңіз. Кешірім сұраймыз, я дауысыңыз. Алдымен жаңа сіз онда емханадан бастайық. Емханаға барып тіркелу керек, қандай да бір ауру болса, мына жақта таблица көрсетіліп отыр. Қане көрсетсеңіз, алдымен бірінші не істеу керек? Емханаға бару керек. Емханаға барамыз, тіркелеміз, бөлімше анықталады. Сол жерде бөлімшелік өзің дәрігеріне жолығасың, я жанұялық дәрігерге. Ол дәрігерден тиісті жаңа амбулаториялық картадан жазу алып, қорытынды алып, сосын ол жолдама береді. Жолдамада мүмкін жаңағы минималды көлем зерттеу анализдері болып, я функционалды анализдер, содан өтіп, жаңағы өзінің қажетті медициналық орталыққа барып, сол жерден арнай мамандардан консультативті қорытынды алып, порталға кеп құжаттар салынады және кезекке тұрады. Келесі, яғни жолдама алу, я қандай да ауруханаға жолдама алу таблица көрсетсе. Ол екінші етап, жолдама алу және бас маманнан барып қорытынды алады. Сосын порталға қойылып, кезекке тұрамыз. Әрине, бұл жерде біздің әлсіз жерлерімізде бар. Бірыңғай жүйе енгізгелі бері бұл портал өте жақсы көмектеседі халыққа, бірақ кейде кезекте тұрып қалады. Өйткені ол мүмкін кейбір салалы жаңағы мамандықтардың жетіспеушілігінен, өйткені біз барлық республикалық деңгейде қараймыз ғой, сондықтан да мысалы бір белгілі бір сырқатпен көп адамдар ауырып қалуы мүмкін, сондықтан да кезекте тұрып қаламыз. Былайша квотаның үш түрі бар, ол яғни арнайы медициналық орталықтарға арнайы медициналық көмек алу үшін жатады. Екінші, жоғары мамандырылған көмек алу үшін ол республикалық деңгейдегі медициналық орталықтарға жатады. Және үшінші квотаның түрі ол жеке жаңағы денсаулық жергілікті органдарға барып, денсаулық сақтау басқармасынан алады. Ол жаңағы уникальды, я өте қымбат диагностикалық шаралардан өту үшін ол үшінші квотаның түрі. Түсінікті. Жалпы мынау алғашқы медициналық санитарлық көмек біздің елде жалпы қалай жолға қойылған, осыны тоқталсақ. Рахмет сауалыңызға. Жалпы кез келген әрбір адамның жоғарғы құқығы, ол денсаулығының жоғары деңгейде болуына қол жеткізу. Сондықтан да кез келген мемлекет өзінің адамзатына, яғни әрбір азаматына сондай жағдай жасау керек. Ал сол жағдай ол алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсету болып табылады. Бұл алғашқы медициналық санитарлық көмектің шынайы миссиясы ол әрбір адамзатқа қамқор болу. Әрбір адамға қамқор болу, ауруға жол бермей, ауырып қалуына, ауырып қалса оның созылмалы түрін алдын алып, яғни асқынулардан сақтап қалу. Ол бірінші жағынан болса, екінші жағынан жаңағы төмен бағалы арзан тәсілдермен алғашқы сатыда жаңағы ауруларды емдеп, сол деңгейде мемлекетке экономикалық тарапта қолдау көрсетті. Адамның өзіне де оңай, сонымен қатар мемлекетке де үнемді. Мемлекетке де тиімді. Дұрыс айтасыз. Бірақ біздің дәл қазір біздің алғашқы медициналық санитарлық көмек үлкен сондай қиындықтардан өткен жатыр, проблемалар болып. Жазира ханым, біз қазір жалғастырамыз. Қазір бізге хабарласқан тікелей эфирге көрермен бар екен. Алло, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Тікелей эфирдесіз. Құрметті көрермен, тікелей эфирдесіз, біз тыңдап тұрмыз. Өкінішке орай біздің телефон үзіліп қалған сияқты. Ал енді мына жерде медбике жаңағындай арнайы тексеріп отыр, боксын арнайы алып келіп отырсыз. Тоқталса, бокс жалпы қандай енді көмек көрсетіп отырсыз? Апамыздың жағдайы қандай екен? Апамыздың қан қысымы 120/80 қазіргі уақытта. Яғни апамыз бұған дейін қан қысымы көтеріліп отырған, алайда емханаға аймай барып көрініп, және де дәрілерді қабылдап отырады. Уақытында алып отырады екен. Қошемет, құрметті көрермен, мұндай денсаулығын күтіп отырады мұндай тәртіпті апаларымыз. Салауатты өмір салтын ұстанады дейді. Иә, өте жақсы. Жалпы енді есіміңіз кім болады? Есімім Мөлдір. Мөлдір, иә, Мөлдір ханым. Міне, апамыз келіп отыр біздің студияға. Сіздерге емханаға келген кезде жалпы қандай алғашқы көмекке, қарапайым көмек қандай келіп отырған өздеріңіздің жаңағыдай пациенттеріңізге алдымен не істейсіздер? Жаңа Жазира ханым айтып кетті ғой, дәрігерге қараласыз, кішігірім зерттеуін өтесіз деген сияқты. Сіз енді медбике, яғни алдымен бізге науқас келіп тіркеледі, одан кейін егер де бір шағымдары болса,
біз содан бастаймыз. Яғни бірінші келіп қан қысымын өлшейміз, және де жаңағы қандай аурулары бар, созылмалы аурулары бар ма, соны анықтап аламыз. Және содан кейін соған сай жаңағы емді көрсетуге тырысамыз. Түсінікті. Ал апа, енді қазір жағдайыңыз қалай? Денсаулығыңыз жақсы ма? Шүкір Аллаға, жақсы. Бәрі жақсы, иә? Түсінікті. Рахмет, аман есен болыңыз, көп рахмет. Ал енді сіз, Мөлдір ханым, ары қарай өзіңіз апамен бірге тағы да медбике ретінде өз қызметіңізді орындасаңыз болады. Біз хабарымыз одан әрі жалғастырайық, иә? Жалпы, қазір мынандай, жалпы қазір кішкене ауырса, бірден халық жедел жәрдем шақырады. Жаңағыдай айтып отыр біздің жаңағы қонағымыз, бірден ауыл халықтың мүмкін сенімі аз ба, тағы басқа ма, емханаға деген сенімі аз ба, неге деп ойлайсыздар? Жалпы бұған не дейсіз? Неге халық емханаға әлі сенбей жатыр? Емханаға, өйткені емханада шынайы жұмыс өте қиын. Бір жағынан әлеуметтік детерминант деген ұғым бар бізде. Ол емханадағы алғашқы медициналық санитарлық көмектің нағыз қашауы деп айтуға болады. Өйткені мысалы адам дүниеге туып пайда болғаннан бастап ол өсіп өніп ересек болып кейін қартайып жұмыс істеп қартайып барлық осы өмір кезеңдерін өткізу үшін мемлекет оған жаңағы қоршаған орта жағдай жасайды. Сол жағдай яғни осы әлеуметтік детерминант дейміз, ол тікелей жаңағы қаржыландыруға байланысты, саясатқа, билікке байланысты, әртүрлі жаңағы қоғамдағы өзгерістер, экономикалық дағдарыс, технологиялық прогресс. Осылардың бәрі мінекей әділетсіздік туғызады жаңағы денсаулықтың жоғары деңгейге қол жеткізу үшін. Әсіресе жаңағы қиын жағдайға тап болған азаматтарымыз бар, иә, қаражаттары жоқ. Соларға өте қиын болып жатыр. Және осында әділетсіздікпен күресу үшін бізге міндетті түрде бірлескен жауапкершілік қажет. Бірлескен жауапкершілік әрбір адамнан бастап, жанұя, жергілікті қауымдастықтар, мемлекеттік ұйымдар, мемлекеттік емес ұйымдар, азаматтық альянстар, барлық күш қуаттарын ұштастырып, осындай икемді түрде, яғни бірлескен жауапкершілікпен яғни бір мәдениет қалыптасса, жұмыла көтерген осы жерде орынды, яғни бұл ауыр әрекеттерді тек мемлекеттің мойнын іліп қоюға болмайды. Яғни азаматтардың өзінің де жауапкершілігі болған дұрыс деп ойлайсыз ғой, иә? Барлығымыз жұмыла көтерсек, яғни алғашқы медициналық санитарлық көмектің жұмысы біршама жақсы болып қалар еді, және ол өзінің шынайы миссиясын мүмкін сол кезде атқаратын шығар деп ойлаймыз. Рахмет. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, біз кезек берейік. Сонымен қатар бізде арнайы сюжет болатын, алдымен көрерменге жауап берейік. Одан кейін. Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба? Менің есімім Гауһар, мен оңтүстік Қазақстан облысынан хабарластым. Жалпы менің сұрағым, мен ауылдық аймақта тұрамын. То аймақтан мені балам невропатологқа апару керек болады. Сол кезде мен ауданымызға барамын. Ауданымызда невропатолог жоқ, ол бізге қалалық диагностикалық орталыққа жібереді. Ол жерде порталмен жібереді. Порталмен барғаннан кейін ол жердегілер нақты сол күнде бізді тексереді. Жаңағындай сұрақ айтып отыр. Портал мәселесі және невропатолог мамандығының тапшылығы кейбір аудандарда бар, ондай арнайы жаңағы мамандықтардың салалар бойынша жетіспеушіліктер байқалып жатады. Міне бұл да біздің алғашқы медициналық санитарлық көмектің ақсап тұрған жері деп айтуға болады. Өйткені бізде былай болып кетті ғой, жаңағы дағдарыс, экономика, экология өзгергелі бері барлық халықтың көпшілігі дек жаңағы созылмалы инфекциялық емес ауруларға душар болып жатыр. Бұл да әсерін беріп жатыр. Бұл өте үлкен проблема. Және бұл мәселен мысалы қазір кез келген емханаға барсаң халық ызалы, ашулы. Жалпы мысалы осы порталға байланысты қиындықтар туындаған кезде не істеу керек, кімге барып шағымдана алады? Әлде бұл шағымдану ешқандай ештеңе көмектеспей ма? Енді ол әр елді мекендегі шынымды айтсам, ол жүйелі түрде реттелетін ондай үлкен әрекеттер талап етіп тұрған жұмыс. Сондықтан да шағымдардың да саны көбейіп кетті, бірақ шағымға мысалы жергілікті органдардағы мамандар отырып ол шағымдарға жауап беріп, олар да шаршады мысалы. Бұл жерге жүйелі түрде қарау керекпіз. Бірінші жаңағы әлсіз жерлеріміз, біздің емхана мысалы, емхана елімізде 520-ға жуық емханаларымыз бар, алғашқы медициналық көмек көрсететін медициналық ұйымдар. Соның 350 мемлекеттік болса, 150 жаңағы жеке кәсіпкерлер көмектесіп ашқан орталықтар. Жақсы. Және
бәріміз осы бірлескен жақсы. Жазира ханым, біздің бағдарлама енді тікелей эфирде болғандықтан өкінішке орай енді көп мәселені біз қамтып үлгермей қалдық. Дегенмен енді біз расында мынау біздің бүгінгі бағдарламамыз Алматы декларациясының қабылданғанына 40 жыл толуына орай ұйымдастырылып отыр. Яғни бүгінгі емхана жағдайы, жалпы медицина жүйесінің қалыптасу жағдайына біз осыған арнап отырмыз. Енді жалпы халықтың, әлем халқының жартысы, демек 3,5 миллиардтан астамы медициналық көмекке қол жеткізе алмай жүр. Әсіресе мынау Африка құрлығында жаңа емханасы жоқ, кедейліктің кебін киген мыңдаған адам күн сайын көз жұмуда. Оған қарағанда әрине біздің Қазақстанда дәл мұндай жағдайда емес. Сондықтан бұған да тәуба дейік, азаматтардың жауапкершілігін, жаңағы өз денсаулығына жауапкершілікпен қарауын қадағалап, және соған өз денсаулығымызға салауатты өмір салтын ұстануға шақырайық. Құрметті көрермен, эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.